Елімізде екпеден бас тартқандардың саны жылдан жылға көбейіп барады. Денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, биылдың өзінде 14 мыңнан астам адам вакцинаға қарсы болған. Көрсеткіш былтырғы жылмен салыстырғанда 18%-ға көп. Мәселенің мән-жайын әріптесім Гүлжайна Өмірбек зерттеп көрді. Екпенің арқасында 3 миллиондай сәби ажалдан аман қалып, 750 мыңдай бала мүгедектіктен арылады. Бұл сарапшылардың вакцинасыз кезеңмен екпе уақытылы егілетін бүгінгі кезеңді салыстыра келе түйіндеген статистикасы. Алайда жыл өткен сайын сол екпеден бас тартатын адамдардың саны өсіп келеді. Өйткені олар аталмыш емдомның тиімділігіне күмәнмен қарайды. Биылғы жылғы осы бірінші жаршылдықтың аяғында соңында Қазақстан Республикасы бойынша 14 мың адамнан артық бас тарту тіркеліп отыр. Оның ішінде көбісі 98%-ның барлығы ата-аналар жаңағы өз балаларын егуден бас тартқандар. Оның ішінде ересек адамдар да бар 200-ге жуық. Бұл көрсеткіш былтырғы жылмен салыстырғанда 2600 адамға көп. Баласына екпе салдырудан өз еркімен бас тартатындардың қатарында Саян Қабылғақ та бар. Салған кезде ол бір дәреге тәуелділікті тудырады деп ойлаймын өзім. Мысалы біз өскен кезде өзіміз бойымыз өсіп, барлығымызда сіздер де салдырттыңыздар ғой екпені, біз де салдырттық. Сол туа салып бізге екпе салады, содан кейін біз дәреге тәуелді боламыз. Мына организмді біздің жүйемізді барлығында дәреге қалыптастырып үйретеді деп ойлаймын. Сарапшылардың пайымынша екпеден бас тартатындардың 50%-на қоғамдағы дәл осындай үгіт насихат ықпал етсе, ал 35%-ы діни наным сенімге қайшы келетін факторлардың негізінде вакцинаға қарсы. Тағы 10%-ы дәрі-дәрмектің сапасына күмәнмен қараса, қалған 5%-ына бұқаралық ақпарат құралдары мен әлеуметтік желідегі таралған жағымсыз ақпараттар ықпал еткен. Жыл сайын 5 миллионға жуық адамға екпе салынады. Оның 1 миллионнан астамы балалар, қалғаны ересектер. Өйткені әр 10 жас сайын адамға салынатын міндетті вакциналар бар. Ересектерге 16 жастан бастап дифтерия және столбняк екпесіне ауруларына қарсы екпе салу қажет. Ол 16 жасында, 26 жасында, 36 жасында, 46 жасында, 56 жасына дейін қайталап салу қажет. Әрине сосын жылда грипке қарсы екпе алу ұлғандары жақсы. Себебі жылдан жылға грипп вакцинасы, грипп ауру өзі түрін өзгертіп тұрады, әртүрлі болып, сондықтан соның бәрін бас алдын алуға екпе алғаны қажет. Енді екпеден бас тартқандар денсаулығына немқұрайлы қараған үшін жауапқа тартылып, айыппұл төлеуі мүмкін. Мұны салаға жауапты министрлік заңмен бекітуді жоспарлап отыр. Екіншіден елімізде жыл сайын вакцина сатып алуға қазынадан қыруар қаржы бөлінеді. Биыл осы мақсатта 26 миллиард теңге жұмсалмақ. Айта кетейік, вакциналардың барлығы тегіс шетелдерден алынады. Мәселен, Франция мен Бельгиядан келетіні 2 жасқа дейінгі балаларға арналған болса, ал Ресейден көбінесе ересек адамдарға арналған дәрілер жеткізіледі. Ал елімізде тек обаға қарсы вакцина өндіріледі. Гүлжайна Өмірбек, Айбол Садуов, Атамекен, Бизнес арнасы.